Ал әлемдегі экономикалық ахуал Үндістандағы Гуа штатына саяхаттау бағасына өз әсерін тигізді. Ресейден шамамен 40 мың адам өздерінің туристік жолдамасын кейін тапсырып, Гуаға барудан бас тартып жатыр. Осының салдарынан сұраныс азайып, аймақта қызмет түрлері, тауар құны мен жылжымайтын мүлік бағасы да құлдырады. Бұрын жалға алынатын қонақ үйлер құны күніне 30 доллар тұрса, қазір 15 долларға арзандап кетті. Ақпарат көздерінің хабарлауынша, тек түнгі клубқа кіретін билет құны мен сусынның бағасы ғана қымбат.